Аталмыш шарада балалар жазушысы психолог Аманижан Алматыдан арнайы келіп, Түркістан қаласындағы жарымжан балалар білім алатын көмекші мектеп-интернатының барлық оқушыларына жаңа шыққан 100 дана екі кітабын қазақ, орыс, ағылшын тіліндегі ертегі кітаптарын аудио нұсқасымен бірге тарту етті. Қаламгердің мақсаты жаңа шыққан отандық кітаптарды балаларға таныстырумен қатар, жарымжан балалардың қоғаммен байланыста екендігін сездіру және қайырымдылықты көпке насихаттау болды. Осы біздің Түркістанға келген мақсатымыз, Алматы қаласынан келіп тұрмыз. Менің атым Амани. Осы ертегілер кітабын жазып жатырмын. 2015 жылда бізде тұсаукесері болды. Алматы қаласында Жайлау гольф-клуб деген ресторанда өте бір керемет қазақтың жайлауын көрсеткім келді. Сондықтан сіздерге де сол сыйлықты, жақсылықты алып келейін дедім, балдарды қуантырайын дедім. Осы жердегі интернат балдарына өте керемет, қандай қуанышты бүгін күн болды балалар үшін. Осы екі кітапты сыйлағым келді, сол сыйладым балаларға. Осы бірінші кітабым «Алуан түсті балықта және дария», содан кейін осы «Даниялдың ғажайып әлемі» деген екі кітап. Осы кітаптардың үш тілінде жазылған дискі де бар. Осы бір кітапты қазірден біз жаңадан тағы да бір екі кітап жасап жатырмыз. Неміс тілінде, түрк тілінде, өзбек тілінде, қытай тілінде. Осы мына екі кітаптың өзінде үш тілінде. Орыс тілінде, қазақ тілінде, ағылшын тілінде дискі де бар. Бұны көрсеңіз балаларға өте құлай. Осында мына дисктері бар. Сапасы да, бәрі суреттерді өзіміздің осы Қазақстанда жазған сурет салған көрдіңіз суретшілер. Осында эмоциямен салынған бәрі керемет, махаббат туралы, жақсылық пен жамандықты айыру білу. Осы балдарға өссін, өнсін, өзіміздің қазақтың ертегілері көбейсін деп, балалар өссін деп, білесіз, біз өзіміз өзіміз өстік Ресейдің кітаптары мен шетелдің кітаптары мен әлі де Андерсендің ертегілерін балдарымыз тыңдап келе жатыр. Сондықтан осы кітаптарды жазып жатқан мақсатым да біздің келешегіміз, балаларымыз заманауи қазақи осы кітаптармен, отандық кітаптармен өссін деп. Енді ниетім осы тағы да қаласа, екі кітап үш айдың ішінде шықса, тағы да келіп сіздерге Түркістанға кеп сыйлаймын кітаптарымды. Болтайын. Бүгін мына Түркістан қаласы Көмешкі мектеп интернатында есек аралықта әсерлі кеш болып өтті. Кештің қонағы мына Алматыдан арнайы ат терлетіп келіп отырған балалар жазушысы психолог Жан Амани ханым өзінің жазған балалар әдебиеті ертегілер кітабын әкеліп біздің балаларға сыйлық ретінде тарқатып беріп отыр. Мүмкіндік шектеулі балаларға арнап өзінің 50 дана тырнақ алды кітапшасын балаларға өз сыйлық ретінде беріп, балаларымыздың көңілін көтеріп, бір қуаныш бақыт сыйлап отыр. Қазіргі мына өзіміздің тарихқа үңілетін болсақ, қазіргі балалар, өскелең балаларымыз шетелдің мән мағынасыз ертегілерімен, мәнсіз мультфильмдермен өсіп келе жатқан жағдай бар. Соны ескере отырып, ер азаматтардың өзі бара бермейтін іске барып, балалар әдебиетін тербеп отырған Амани ханым үлкен бастамалар жасап, осындай балалар әдебиетіне қалам тербеп жүр екен. Өзіміз осы кісінің қаламы мұқалмай жазары көбейе берсін деген тілектеспіз. Өйткені қазіргі болашақ ұрпағымыз тәрбиелі, мәнді әдебиеттермен сусындаса, еліміздің болашағы жарқын болады деп сенім білдіреміз. Балалық қиялды шарықтатып, ертегілер еліне еліктіретін бұл екі кітаптың біріншісі «Алуан түсті балықтар және дария» деп аталса, екіншісі «Даниялардың ғажайып әлемі» деп аталған. Атына заты сай бұл туындылар заман талабына сай безендірілген және тәрбиелік тағылымы зор заманауи ертегілер болып табылады. Шарада кітаптың таныстырылу рәсімімен бірге жазушы балаларға ақтастырған жайып, тәтті тағамдардың дәм таттырды. Сондай-ақ мектеп оқушылары тарапынан концерттік нөмірлер де орындалды. Олжас Тілесұлы, Әубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан.
спорт денсаулық кепілі балуан шолақ спорт кешенінде Түркістан қаласы бойынша мемлекет кірістер басқармасының ұйымдастыруымен біршама спорт түрлерінен жарыс өтті. Атап айтар болсақ, мемлекет қызметкерлер шағын футболдан, волейболдан, үстел теннисі, шахмат, әкем, анам және мен спорттық отбасы спорт түрлерінен сайысқа түсті. Шараның мақсаты қызметкерлерді спортқа баулу, жаман әдеттерден аластату, салауатты өмір салтын насихаттау. Мемлекеттік кірістер департаментінің басталуымен басталып атқан іс-шарамыз спорттық мемлекеттік кірістер басқармасының арасындағы спорттық дене шынықтыру спортты дамыту мақсатында жасалып атқан іс-шара. Бұл жерде бұл спартакиадамыздың жиналып атқан салауатты өмір қызметкерлер әріптестердің арасындағы бір-бірімен әдеп салт осындай жаман әдеттерді болдыртпау мақсатында бір-бірімен қарым-қатынастарын артыру мақсатында спорттық іс-шаралар арқасында бір-бірін жақлап танып, бір-бірімен жұмысты арғай жұмыс жасауына байланысты жасалып жатқан іс-шара. Спорттық бәсеке тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына орай ұйымдастырылды. Үшінші мәрте өткізіліп отырған шараға Кентау, Созақ, Отырар аудандарынан келген мемлекеттік қызметкерлер қатысты. Мен Созақ ауданы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасының бас маманымын. Бүгінгі Түркістан қаласының ұйымдастыруымен бүгін іс-шара өтіп жатыр. Яғни біз оңтүстік Қазақстан облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті басшысы Алтынсарин Үмбеталиевтің қолдауымен болып жатыр. Бүгінгі шарада Отырар, Кентау, Созақ ауданы және Түркістан қаласының қатысуымен өтіп жатыр. Бүгінгі шарамыз біздің денсаулық жақсарту мақсатында, сонымен қатар осы аудандардағы әріптестерімізбен танысу арқылы осындай іс-шара ұйымдастырып отыр. Бүгінгі әріптестерімізге жеңіс тілеймін, сәттілік тілеймін. Қазақстан Республикасының 25 жылдығына тәуелсіздігіне қарсы ұйымдастырылып отқан бүгінгі елбасымыздың салауатты денсаулықты халқымыздың денсаулығын көтеруге байланысты мынау кірістер комитетінің төрағасымен осындай үлкен іс-шара өткізіліп жатыр бүгін. Мына Түркістан қаласына рахмет, осындай жақсы ұйымдастырылған. Енді мынау межрегиональный және үлкен жарысқа мынау Отырар, Түркістан, Кентау, Созақ аудандарынан бір команда құрылып, облыс деңгейінде өткізіліп Құдай қаласа, соған жақсы іріктеулі өткізіліп отыр. Сол іріктеуде жақсы ойыншылары да топтастырып осы да облыста Құдай қаласа жақсы жеңістер жетелейік. Кіл мықтының арасынан кім мықты анықталып, жарыстың қорытындысы бойынша спортшылар іріктелді. Түркістан аймағы атынан құралған команда 23 сәуірде Шымкент қаласында болатын мемлекеттік кірістер департаменті және аймақтық жарыстардың жеңімпаздары арасында өтетін додада намысымызды қорғайды. Орынбек Қасымбек, Әубәкір Анарбайұлы, Тұран Түркістан. 15 сәуір ғашықтар күніне орай қаламыздағы гуманитарлық техникалық колледжінде ғашық көңіл мәңгі жасыл Айдынкөл тақырыбында іс-шара өтті. Аталмыш шараның мақсаты жастарды махаббат сияқты қастерлі сезімді аялауға, ардақтауға, шынайы сезім иесі болуға, шынайы сезім иесі бола білуге тәрбиелеу болды. Сайыс түріндегі шараға қыздар мен жігіттерден тұратын 4 жұп қатысты. Сайыс таныстыру, қаламгерлердің шығармашылықтарын оқу, өз өнерлерін көрсету және сұрақтарға жауап беру сияқты 4 кезеңнен тұрды. Бүгін өткізіп отырған жаңа көз көрпеш Баян сұлу сайысына қатысып отырмыз. Бас жүлдені жеңіп алдық. Енді бізге оңай болған жоқ. Бас жүлдені жеңу көптеген дайындықтар және көптеген ақындардың өлеңдерін оқып, жаңа көріністер көрсетіп, сөйтіп енді көрермендер ұнаған шығар, бас жүлдені осылай жеңіп отырмыз. Сіздерді осы қозы көрпеш баян сұлу мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Махаббаттарыңыз мәңгі баянды болсын. Біздің қазіргі таңда соңғы кездері мына жастар ұйымдарының студенттер қауымының бастамашыл топтарының ұйытқуымен негізгі мынау 15 сәуір күні ұлттық ғашықтар күні аталып өтілді. Бұл жалпы бұрын ақпан айында өткізіліп тұрған, бұл қазіргі таңда мынау қозы көрпеш баян сұлудың махаббаты мен сүйіспеншілігіне арналады. Жалпы бүгінгі осы іс-шара бізде Сырласай оңаша толық бүгінгі жетекшісі Жасымбек Айнар апай мен Толғау бүгінгі жетекшісі Шешенбай апай ұйымдастырып отыр. Жалпы бұл іс-шараның негізгі мақсаты біздің жастардың бойындағы шынайы таза махаббаттың қалыптасуына, олардың біздің колледж студенттерінің арасында қазақтың ғашықтық эпостарын, салт дәстүрін, салтындай алтын сөздерін жалпы кеңінен насихаттау үшін.
жабық осы шаралар негізі бізде төрт жұп қатыстырылды. Бұл төрт жұптан негізінен байқаудан жеңіп алып, соның ішінен іріктеліп алынған төрт жұп болған болатын. Бұл енді шараны алда уақытта біз одан да жоғары деңгейде өткізуді көздеп отырмыз. Иә, шынайы махаббаттан құралған отбасы ғана берік болады. Махаббатсыз дүние бос, қай уанға оны қосыңдар деп ұлы Абайдың айтқанындай, асыл сезімнің тек адамдарға ғана лайық екенін, іңкәр сезімді аялау, қастерлеу керектігін кейінгі ұрпақтың білгені әрине жөн. Олжас Сілесұлы, Әубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан.